жастығымды, көп күткенмін бұл ғажап шақты нұрлы. Бойдақ күндер менен де бой тасалап, айдыныма қондырдым аққуымды. Ан некемнің талайдан армандаған, берекесін тілеймін енді Алладан. Бізді сондай үлгілі үй қыла көр, Фатима мен Әлиден кем болмаған. Бірімізден біріміз іздеп айып, сәл нәрсеге несіне сызданайық. Сынбақ түгіл ыдысы сыңғырламас, ең бақытты жанұя біз болайық. Қуарсың деп жан аман қимас әкем, дастарханын жан жарым жимас екен. Қалай сүйсе өз әке өз анасын, оларды да дәл солай сыйлас екен. Ата-анама білем ғой не керегін, сол үмітті ақтасам деген едім. Ойнап күліп жүрсе екен ортасында бізден туған немере шөберенің. Бұл күнді олар қанша рет аңсады екен, екеуінің алғысын алсақ екен. Адал жарым екеуміз баламызға дәл солардай ата-ана болсақ екен. Дүниеге келмейді пенде бекер, саналы адам сауапқа шөлдеп өтер. Я жаратқан ұғымды ұрпақ сыйла, ерінбестен ел үшін еңбек етер. Ұлдың беріп айбынды азаматын, жігерлі қыл ауырға төзе алатын. Бесігімде тербеліп өскен ұлан, дүниеге танытсын қазақ атын. Көпті білген және де көпті көрген, тәрбиелі қыз алдым текті жерден. Бір-біріне лайықты құлдарыңнан жаман ұл қыз тумайды деп білем мен. Туыстарым, дос-жаран, бауырларым, бағалаймын, жақсы көрем бәрін-бәрін. Өкінішім өмірде болмас тірі, солар үшін шашылса қолымдағым. Ортақ қылып бәрімен асымызды, бірге жүргіз жандармен асыл ізгі. Жамандықты әрқашан қашық қылып, жақсылықта қоса көр басымызды. Тура қазір не тұрса жүрегімде, бәрін айттым қалдырмай біреуінде. Мейірімі өлшеусіз рахымды Аллах, осы менің арманым тілеуімде. Өмірімнің ешқашан мәні кетпей, мәні кетпей, салтанат сәні кетпей, бал бақыттың жүрейік базарында, я жаратқан дұғамды қабыл еткей. Әмин.